азаптауға қатысты тергеу жүргізіледі құқық қорғау органдарына қатар ұсыныс берілген мұны мемлекет басшысының қабылдауында болған адам құқықтары жөніндегі уәкіл айтты артур ластаев қасым жомарт тоқаевқа бес айда атқарған жұмыстарының қорытындысын баяндады омбудсмен кеңсесі мен оның өңірлердегі өкілдіктері осы уақыт аралығында азаматтардың екі мың үш өтінішін қараған жергілікті жердегі жұмысты күшейту үшін ұлттық превентивті механизм мүшелерінің құрамы жаңартылды балаларға арналған мекемелердегі қатыгездік әрекеттерінің де алдын алуба назарда уәкіл осындай мекемелерге 213 жүз барған кезесі соңында президент мемлекеттік органдармен бірлесіп азаматтардың құғын тиімді қорғауды қамтамасыз ету маңызды екен айтты